Бірақ ол өзі жегісі келіп тұрған сияқты, иә. Иә. Сәлем, достар! Бүгін менде күшті жаңалық. Менің үлкен әпкем бар, оның аты Айзере. Ол қазір Турцияда оқиды. Енді сол Айзере каникулға келе жатыр. Енді біз күтіп алуға дайындықты бастаймыз. Біз қалай күтіп алғанымызды осы видеода көресіздер. Достар, лайк, подписка, комментарий басуды ұмытпаңыздар. Ал біз кеттік. Біз бірінші тортты аламыз. Біз қайдан аламыз оны? Әрине, Құлпынайдан. Тортты күтіп отырмыз. Жазу жаздыртқан, соны күтіп отырмыз. Купчино большой за неделю. Қош келдің, Айзере деп жазылды, иә. Наоборот істеу керек еді ғой. Айзере, қош келдің деп. Жарайды енді. Дұрыс емес. Уже ет асып жатырмыз. Етіміз дайын. Енді біз манты жасап жатырмыз. Бұл Айзеренің заказы. Достар, уже түн болды, түнгі 11. Енді біз цветочныйға келдік. Біз енді білмей тұрмыз не алатынымызды. Шар аламыз ба? Или гүл аламыз ба? Мына жақта мынандай гүлдер бар екен. Достар, біз все-таки гүл алатын болдық. Так, біз букетімізді алдық. Ал, Каусар, қайсысы? Осындай лизиантус алдық, иә, нежный прям. Қандай күшті. Короче, достар, былай, мынау былай екен. Мен мамадан әрең сұрадым. Бір 2ГИСтан ба, бір бәледен отзыв жазсаң, осыны бесплатно береді екен, чупа-чупс. Күшті екен. Екеуміз түнделетіп, гүлімізді алып, Каусар чупа-чупсын алып. Алдым, наконец. Ал чупа-чупсты отзыв жазсаң береді екен, иә? Отзыв немесе Зато бесплатно. И подписаться. А, подписаться етсең, соған береді екен чупа-чупсты. Өздерінің аты, логотипі жазылған чупа-чупс екен. Енді дәмін көреді қазір Каусар. Аша алмай жатырмын. Етімізді пісіріп қойдық. Мантымызды дайындап қойдық Айзереге. Тортымыз дайын, гүліміз дайын, иә? Иә. Енді Айзерені күтіп алуға Енді қалдық. Күтіп алу қалды, аэропортқа жылжимыз қазір. Енді, достар, біздің тортымыз дайын, гүліміз дайын. Енді қазір күтіп алуға шығамыз. Достар, біз аэропортқа келдік. Міне. Ұнап қалды кәдімгі. Айтып еді ғой. А4. Мама, қолым. Жарайды, бір тортикке. Ал көрейік қазір. Қазір түнгі сағат 2:40 болып қалды, иә? Әлі ұйықтаған жоқпыз. Вот менде мынандай сұрақ. Ана адамдар қаланың ішінде не істеп жүр? Не істеп жүр? Машинамен жүр. Ну, біз хотя бы неге келдік? Енді олар да солай жүр ғой, жұмыстарымен жүр ғой. Мына басқа адамдар. Ага, әне, мысалы, ана тәте қазақша көйлек киіп алып күтіп алып жатыр. Ага. Анталия. Үшіндес. Отыра тұрайық, иә, Кәусар, күтейік. Анталия. А почему сен Айзереге завидуешь? Вот мен Астанаға барған кезде айттым. Вот бару Астанаға барған кезде аэропортқа аты неме еді, ана неге отыратын кезде, самолетқа маған тамақ береді деп ойладым. Бірақ маған бермеді. Ну, хотя бы қайтқан кезде берді тамақ. Мен негізі сол кезде конкурсқа сол үшін ғана ақ бардым. Кәусар күтіп жүр пока. Тұра ғой. Біз ойын ойнайық, бекер отырмай. Мына. Ой, қойшы, қойшы. Самолет келіп қонды. Кәусар уже дайын тұр. Бірақ ол өзі жегісі келіп тұрған сияқты, иә. Иә. Дәмді болып тұр. Қазір багажын алғанын күтіп отырмыз. Уже прибыл деді. Значит, уже түсті деген сөз. Ну, значит, уже жиналып тұру керек деген. Жоқ, багажды алады әлі. Пока шығады. Енді қонды самолет. Айзере багажын алды. Енді біз тура выходта күтіп тұрмыз. Қазір шығу керек. Нұржан келе жатыр. Aleyküm selam. Ол келді ғой енді. Короче, достар, кеше прям күшті болдым. Қалай күшті болды деп айтсам болады. Таңда күтіп алдық. Нормально болды негізі. Күтіп алдық әйтеуір. Вот. Енді мен сіздерге қазір Айзере бізге не алып келіп бергенін көрсетемін. Көп зат алып келеді, жетеді. Мынандай ашып қойған. Мынандай кәмпит. Айтты дәмді деп. Бүткіл Үлкердікі екен. Үлкер. Мынандай печенье екі штук. Мен бағана уже жеген мына жартысын. Үш штук қалды. Үш штуктың жартысы қалды. И мынандай конфеттер. Тоже батончики. И қалғандары, а, ане. Мына жақта еще, достар, мынандай батончиктар. Не, төрт штук. Дәмді деп ойлаймын прям. Мыналар бүткіл дәмді сияқты маған үшін. Прям вкусно екен. И мынандай. Дубайский шоколад. Бұл дубайский шоколад со вкусом. Со вкусом бір бәле. Осындай. Осыны жейміз сосын. Бұл, короче, былай басында бір тренд болып кетті да, сосын барып тоқтап кетті резко. Не. Осы жегім келіп тұр мен негізі ше. Үлкердік қой бүткілі. Вот, достар, осылай. Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Ұнаса, лайк басып, комментарий жазатыңыздар. Лайк басуды ұмытып кетпеңіздер. Всем пока!